Ассалаумағалейкум достар. Бізге жазылу және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыз. Тоқаев Конституциялық сотқа қатысты жарлыққа қол қойды. Құжатта сот аппаратының қызметі де көрсетілді. Өткен жылы Қазақстанда конституциялық өзгерістер аясында конституциялық сотты құруға шешім қабылдады. Осы құрылымды басты ерекшелігі сол конституциялық соттың құзыретіне сайлауды өткізудің дұрыстығы мәселелерін қарау, парламент қабылдаған заңдар мен халықаралық шарттардың республика конституциясына сәйкестігін қарау, сондай-ақ конституция нормаларына ресми түсіндірме беріп келеді. Осылайша конституциялық кеңестің барлық қолданыстағы функциясы конституциялық сотқа берілді. Ал ең бастысы, конституцияға енгізілген өзгерістерге сәйкес конституциялық сот азаматтарының өтінішіне бойынша олардың құқықтары мен бостандықтарына тікелей қатысты нормативтік құқықтар актілерді конституцияға сәйкестігін құрайды. Сондай-ақ конституциялық сотқа бас прокурор мен адам құқықтары жөніндегі уәкіл де жүгіне алады. Хайыр, сау болыңыз. Бізге жазылу және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыз.